Несиесін уақытылы төлемегендердің қарызы 390 миллиард теңгеден асты. Ұлттық банктың хабарлауынша қарызды кешіктіретіндер биыл 11%-ға өскен, оның ішінде 327 миллиард теңге тұтынушылық несие болса, 46 миллиард теңге микроқаржы ұйымдарынан алынған. Ал ипотекалық қарыздың мөлшері 26 миллиард 700 миллион теңгеден асады. Несиені уақытылы төлемегендердің көбі Алматы тұрғындары, олардың қарызы 164 миллиард теңге. Сондай-ақ, Шымкент, Астана қаласында да берешегін өтемей жүргендер көп.